Құрметті көрермендер, біздің бүгінгі Таңғы Хабар бағдарламасының жұлдызды қонақтары келген екен. Ендеше бірге қарсы алайық. Жігіттер кетті, керемет көңіл күймен қарсы алайық. Қайырлы таң, қайырлы таң, қайырлы таң. Қайырлы таң аға. Қалайсыздар? Құрметті көрермендер, біздің Таңғы Хабар бағдарламасының бүгінгі қонақтары Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, композитор Қалдыбек ҚҰРМАНӘЛІ ағамыз. Қалайсыз аға? Денсаулығыңыз қалай? Барлығы жақсы ма? Ұлы? ШӘМШІҚАЛДАЯҚ ҚАЛДЫБЕКҰЛЫ. Түф, шіркін. ШӘМШІҚАЛДАЯҚ кешірім сұрап толық айту керек, қысқартуға болмайды. Мына Қазақстанда бір балаларыңызға есім қоюдан алдыңызға жан салмай келе жатырсыз. Сондай бір ерекше есімдерді қоюға ШӘМШІҚАЛДАЯҚ тағы да Бекзасаттар хан, Мұхтар Шахан, Мақпал бір есім, кек бір ағат. Қыз болғаннан кейін кішкентайымыз Иманғали Тасмағанбет. Иманғали Тасмағанбет. Қандай ерекше есімдері? Мәссаған. Негізі қандай бұл ой, өзі бір отбасын құрған кез ертең осы есімдерді қоямын деген ой болды ма, әлде? Сонда болған жоқ, мен жалпы мына есім қоятын кезімде, мысалы ертең ШӘМШІҚАЛДАЯҚ, ШӘМШІ деген қалдаяқ біреу ақ қой, ШӘМШІҚАЛДАЯҚ Қазақстанда. Мен рухани ұстазым. Енді ол заманда енді ШӘМШІ деген ұру бар мысалы. Басқа да ШӘМШІ шығу мүмкін, қай ШӘМШІ деп сұрақ қоймау үшін бірден, және өзіме жақын адамдар ШӘМШІ бірден сұрақ қоймау үшін ШӘМШІҚАЛДАЯҚ. Бейсаттар қандай өзіме інім болды мысалы. Сол енді сол сияқты мысалы Мұхтар Шахан өзім рухани ұстазым. Ана Мақпал енді өзімнің біз отбасымен араласамыз, әнші. Сол өзі біз қатысты адамдар да, Имар Тасмағанбет пе сондай ол әкім болғаннан кейін емес, министр болғаннан, премьер болғаннан кейін емес. Сол біздің отбасымыз жақын, мен өнерімді құрметтейтін адам ретінде болғаннан кейін сол аттарын солай қойдық мысалы. Енді біз енді қазір жұрттың бәрі таң қалды, мен ғана қойған сияқтымын да. Ал енді үйтетін болсақ жаңағы Абай кімнен бастап, Шоқан Уәлихановтан бастап бәрінде екі есім. Бәрінде Мұхаммед Қанапия, Шатпаевты Қанапия Мұхаммед деген сияқты бәрінде екі есім, бірақ кейін қысқартылып жаңа аттар кетіп қалғанда, ал біздің аттары қысқартылмайды. Мысалы мен осы есімді қойғаннан кейін, мысалы мектепке бардық қой. Сонда мен төрт тағы куәлігін төрт таныға боламын да, сөйтем де біреуі мектеп директоры, біреуінің тәрбие жөніндегі орынбасары, оқу жөніндегі орынбасары, сол кейін сынып жетекшісінде, сол кейін аттылар комитеті бар. Соған беріп қойып, сонда айтамын, мен баламның аты осылай деп, өзі адан шақырып қойған аты осындай екі ат, астында ортасында сызықша бар. Осылай деп айтуларын сұрап сол, соны үйреніп соң бір екі адамдарды қысқартып ШӘМШІ деп айтып қалады, бірақ бұларға да мен айтып отырамын, сондықтан барлығы толық айт деп сол үйрендім, қазір енді өзі айтар. Енді сол кісілерге мысалы балаларыңыздың есімін ерекше қылып қойдыңыз, сол кісілерге ұқсастығы бар ма? Мысалы Бекзасаттар хан бір бокске деген или жағы Иманғали Тасмағанбет бір болашақта бір әкім болатын сияқты ма? Бекзасаттар хан екі рет Алматы қаласында жастар арасында чемпион болды бокстан. Кейін сабақ жақсы болғаннан кейін менің достарым көбісі мен спортшылар ғой. Ермахан бар, Мұхтар хан бар. Сон балаңызда 1-4 деген баға жоқ. Енді мына бала обал ғой деді жаңа. Әлі чемпион болса мақұл. Енді мына білімі көте күшті. Сол енді ол енді нені таңдады? КазгуДың журналистика факультетінде қазір соңғы курсында оқып жатыр журналистикада. Журналист мамандық таңдады, Бекзасаттар хан. Оның кейін жаңа грант оқиды, президент степенет болды. Бұл жылдың ең үздік студенті болды. Ал енді ШӘМШІҚАЛДАЯҚ жаңа маған арман болған ШӘМШІҚАЛДАЯҚ бітіре алмаған консерваторияда соңғы курсында оқып жатыр. Тамаша. ШӘМШІҚАЛДАЯҚ негізі ән шығаратын ондай өнер жоқ па? Қазір ондай өнерім жоқ әлі, бірақ қазіргі таңда Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының 4-ші курсында оқып жатырмын. Және де бұл жерде тағы бір сәйкестік деймін бе, немесе басқаша қалай айтатынын білмеймін. Бірақ қазіргі менің фортепиано мұғалімім және де кураторым ШӘМШІҚАЛДАЯҚтың туған немересі Айсұлу ҚАЛДЫБЕКҰЛЫ. Мәс, қандай керемет. Сәйкестік қой үшін мені, қандай керемет. Кәдімгідей ШӘМШІҚАЛДАЯҚ бала кезінен дәл сол өнерге, музыкаға бейім болды ма? Әлде өзіңіз жоқ сен музыкаға? Жоқ, өзі тоғызыншы класста Шымкентке көшіп кеттік қой біз. Шымкент туған жері қара шаңыраққа, Түркістан облысы қазір. Сол барғаннан кейін өзі қай жаққа қалайын деп, сонда өнерді қалайын деп Шымкенттен Маржан Ешжановтың айтыскер ақын бар, соның мектептің директоры, мемлекеттік мектеп қой, жаңағы өнер мектебі бар. Сонда оқыды бір жыл. Одан кейін барды да, сол тоғызыншы сынып бітіргеннен кейін барып Шымкентте оңтүстік Қазақстан саз колледжі бар, сонда оқыды. Саз колледжінде хорда дирижерлік ету мамандығын тәмамдаған. Соны бітіргеннен кейін барып консерваторияда оқа түсті. Көп адам қызықтап сұрайды ғой, негізі ШӘМШІҚАЛДАЯҚ осы сенің толық атың ба, әлде тек қана ШӘМШІ ма деп? Негізі
мынау есім ерекше болғаннан кейін ол кез келген ортада болсын, кез келген танысқан жерде болсын, қызық болып жатады. Кәнгі шынмен Шәмші қалдаяқ па деп, немесе қалжыңдап тұрсың ба деп. Кейбір енді білмейтін адамдар да бар мысалы. Сен қалжыңдап тұрған шығарсың деп мысалы. Қыздармен танысқанда да ма? Қыздармен танысқанда да ясылай жалпы. Жақ куәлігін көрсетіп, кәдімгі қыздармен талқылайтын бір тақырып дайын екен ғой. Тағы да бір қызық айтайын енді мына. Таңғы хабар келіп отырмыз ғой. Сол консерваторияда жаңа оқып отқан ғой, 2-ші сыныптан, 2-ші курстан ба? Сөйтіп бұлғы өтіп бара жатып біреу ата қалыңыз қалай деп өтеді дейді, бір ата деп, бір апай. Сол біз қарайын деп екі ата деп сол қасындағы адамға айтып бара жатып, мен атам ғой деп. Сол бір күні барып, ыңғайсыз қой, үлкен жаңа мұғалім апайдың ата деп сөйлесем, жаңа Шәмші қалдаяқ немересі екен ғой. Айсұлу қалдаяқ. Иә, иә. Ата дейді екен. Ата дейді екен. Еркелетіп. Иә. Енді осындай керемет есім беріп жатырсыз балаларыңызға, Иманғали, Тасмағамбет, Мұхтар, Шахан деген керемет есімдер. Енді алдағы уақытта немерелеріңіз дүниеге келсе, сол немерелеріңіздің есімін бір ерекше есімдер осылай беретін бе едіңіз сағыза? Кімдерді қояр едіңіз? Әрі жалғастырасыз ба? Мен өз немереге ат қоймаймын. Әркім өз баласына өзі түгендеп алсын. Мен өз балама жауап беремін. Ол енді ол заман әр қолдан келеді. Ол мысалы келін болады, ол басқа пікір ғой. Жаңа әзін есім деген түріктің атақты несі сатирик айтқан ғой. Өмірбаян деген несі бар да, Өмірбаян деген несінде жаңа өзінің әңгімесінде. Мен осындай жылы туылдым, осында 7 жасымда мені сүндетке отырғызды, 8 жасымда ауыл молдасына апарды деп әңгімелесіп келеді да, соның 18 жасым толды дейді да, соның мен үйлендім дейді да, осы күннен бастап менің Өмірбаян тоқтады дейді, ортақ Өмірбаян. Сонда кейін өз келінді болады, өздері біздің ақылдасуы мүмкін, бірақ енді атын өздері біледі кім қоятынын. Мен өз балама жауап беремін. Енді Шәмші қалдаяқ, Алла қаласа деп қалай сондай ниетіңіз бар ма? Сондай ерекше есімдерді қою. Әкеңіздің жолын жалғау деген сияқты. Бізге де осындай ерекше есім қойды. Бірінші үйреніп алайын десе. Мен де сондай бір ерекше есім қойсам деген бір кімнің есімін қояр едің? Бір ойда жүрген бар ма? Қазірше әлі ойда жоқ. Бірінші әкем айтқандай үйленіп алайын, содан кейін ары қарай көре жатырмыз. Сабағымды бітіріп алайын десе. Ал жалпы мектеп кезінде, иә, мектеп арасында қалай болды? Балалық шақта ерекше бір қалай енді балдардың бәрі әртүрлі жағдай болады. Шәмші деп айтты, жағы Шәмші деп айтты ма, әлде толық есімді айтатын бет? Бір көңілің толмай жүрген сәттер болды ма? Енді баласың ғой, түсінбейсің ғой атыңның, есіміңнің толық мағынасын білмедің мүмкін. Сондай бір ренжіп жүрген сәттер, іштей бір ұнатпаған сәттер болды ма? Есім қойылғанда ма? Иә, есіміне. Ол есіме ешқашан былай өкпелейтін, мысалы басқаша кездер болған жоқ. Өйткені мысалы кез келген мектепте де болды, мысалы кез келген ортаға барғанда барлық внимание бұл мысалы менде болды. Жақсы плюс болды дейсің ғой. Одан кейін сіздің сұрағыңызға, мысалы басында мектептерге барғанда көбісі түсінбейді, мысалы қалдаяқ деген фамилиясы немесе әкесінің аты шығар деп, сондықтан көбісі Шәмші деп атайды түгін. Мысалы кезінде де кішкентай кездерде оқиғалар болды, мынау үйдің телефонына осыны Шәмші бар ма деп звондағанда телефонды әкем кетіп көтерген кездерде болды. Мысалы сол кездерде әкем бұл үйде Шәмші тұрмайды, Шәмші қалдаяқ тұрады деп ұрсып телефонды қойып қояды деген. Шәмші қалдаяқты толық айтты дейді ғой. Шәмші қалдаяқ. Енді өзіңнің есімің ерекше Шәмші қалдаяқ, өзіңнен басқа тағы да бір ерекше есімдер естіп көрдің? Ерекше есімдер қазір мысалы Астана қаласында экспоға байланысты қойылған есім бар. Иә, иә. Бәйдібек экспо деген. Және де осы жақында естіген түгім, Астана қаласында Қанат Ислам деген бір кішкентай бүлдіршін туылды деп. Қанат Ислам деп қойған, иә? Қанат сызықшасы бар, Ислам. Иә. Енді консерваторияда оқып жатырсың, биыл бітіреді екенсің, қандай жоспарлар бар болашақта? Жоспарлар қазіргі таңда өзіміз кішігірім бизнес бастап жатырық, әкем бәріміз. Сол ауылға барып, дипломмен ауылға деген бағдарлама бойынша. Ауылда барып, ауылдың мысалы өнер саласын, басқа салалар болсын, соларды алдыға жүргізу мақсаты. Яғни бизнесті ауылға барып ашасыздар ма? Ауылда бар, бастап қойған, ауыл көш бардық қой біз ауыл. Енді бұлар енді университет бітіргеннен кейін екеуі де бітіріп отыр, біреу журналистиканы бітіреді, біреу консерваторияны. Айтамын да, ауылда бір екі жыл жаңағы, енді ертең қай уақытта болғанда мына мемлекеттік қызмет болсын, ол мәңгілік емес қой қазір. Сондықтан да өзіне жаңағы қаржы қай уақытта керек, оның өзі маңдай теріме табылатын қызмет, ол өмір тоқтамайтын бизнесті қатарға. Жеміс жидек, сосын жаңағы мал шаруашылығы болсын, сондай өзімізге айтып болашақ балдарға қалатын, мұрадан мұра болып қалатын да. Ауылда әкемнің қара шаңырағы үй салған мен өзімнің. Жай қоныс тойы бере алмай отырмыз мына неге, ковидке байланысты. Енді келесі жылы қоныс тойы беріп қалатын шығармыз деп отырмыз. Сол ауылда отқан жағдайымыз бар. Үлкендеріңіз үйленемін деп жатқан жоқ па? Енді сәті болса үйленіп отырмын, бірақ енді біз енді мынау, мен балдарым екі нәрсеге мен не қылған жоқпын, мынау махаббаттарың араласпаймын дедім мамандыққа.
мамандар өз таңдады. Және бәрі өнер. Мысалы, бұл консерваторияда оқып отса, Шәмшіқалдаяқ, бес жатырған қазір жүрпақ оқып отса, үшінші ұлы Мұхтар Шахан, өнер академиясында мүсінші мамандығын оқып отыр. Мұхтар Шахан. Мақпал мен Имағай Тасмағамбет. Ақын емес дейсіз ғой. Енді әрі өз саласына Имағай Тасмағамбет мақпал мектеп оқушысы. Мен мынандай талап қойғам. Етікші болса. Имағали Тасмағамбетке мұғалімдер бәрі бес қоятын шығар. Жоқ, ол атау. Имағали. Сонда мына неге жаңағы ойын бөліп жүрдің да? Кешірім сұрай. Сонда мына атқа байланысты. Есімге байланысты. Әр кім өзінің атқаратын міндеті бар. Мысалы, мен балаларыма айтамын. Жаңа мамандық пен махаббатыңа араласпаймын. Өзі таңдау керек бесімен. Енді бәрі өнер таласын таңдап отырып, бірақ енді ертеңгі күні басқа мамандық. Менің ойым былай, етікші болсаң да, шаштараз болсаң да, соның маманы болу керек. Жұрттың бәрі шаштараз болсаң, осы қаладағы барлық сол сенің маңында тұратын, мөлтекөде тұратын бәрі сен шаштараздан келу керек. Сол шаштараздан. Сен етікші болсаң, сен жаңағы етік жөндейтін, жаңағы аяқ киім жөндейтін, нең жұрттың бәрі келу керек. Әр бізде Қазақстанда қазір мамандық деген 3 дипломнан 4 диплом бар адамдар бар. Бірақ бізде кәсіби маман жоқ. Барлық өз саласында қойған 3-ші дипломмен жұмыс істеп, дипломды ала берген ғой. Бәрі өзімізде жетеді диплом. Бірақ енді сонда әрқайсы өз саласының сол биік шыңына жету керек. Менің мақсатым екіншіден, бұлар енді аттарын қойған ешқайсысы қарсы емес, балалар қайтасыз мақтан ұстады қазір аттарын қойғанда. Қайсысы болсын. Сіптем жаңағы мен Имағай Тасмағамбет терезден сөйлеп жатса, ана мен бала мен атам сөйлеп жатыр деп. Сол ғана бес жатырған тұрған фильм көрсетіп жатса, бес жатырған жаңағы балам сол мына Шәмшіқалдаяқ тұр. Бұл енді бәрі байланысты да. Біздің сол жаңа ат қойылған адамдар бәрі біздің отбасымызға жақын араласатын адамдар. Бөдегі адамбыз. Мысалы мен мақпалды қойсам, біз мақпал отбасымен араласамыз. Мысалы әнімді орындайды менің. Сондай қатысты адамдар да басқа бір әйтеуір ат қою керек ғой деп біз қоя салған жоқпыз. Енді Шәмшіқалдаяққа бір сұрақ қоя кетейін. Шәмшіқалдаяқ, жалпы енді әкеңіздің енді бүкіл қазақ еліне белгілі сондай азамат екен білесіз, сондай белгілі композитор. Әкеңіздің ылғи айтып отыратын бір өсиеті бар ма? Бір ылғи айтатын өсиеттер негіз бар. Әр әке, әр ата-ана өзінің баласын жақсы тәрбиеге беру үшін кішкентай кезінен құлағына сіңіріп өсетін мысалы өзінің өсиеттері. Әкемнің ең бастысы ол қай кезде болсын, ол шындығында шындықты жоғалтпа. Мысалы, мынандай сөз бар. Өтіріктің балын татып суын ішкенше, шындықтың уын ішіп өлген артық деген. Сол сияқты өсиеттер жиі-жиі айтып отырады. Тәуекелім, қандай керемет. Аға алтын, уақытыңызды бөліп келгеніңізге үлкен рахмет. Аман болыңыз, сізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Енді құрметті көрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар. Біздің бағдарлама осындай уақыт шектеулі. Айып етпеңіздер, ренжімеңіздер. Енді таңғы көрермендерге тілектеріңіз болса, мархабат. Біз шақырғаннан кейін келемін, шақырғаннан қалма, шақырмаған барма дейді ғой. Соны кеше телефон шалғаннан келіп отырмын. Сондықтан мына таңғы хабарға айтатынымыз, мына адам таңертең тұрғанда өзі көңілді тұру керек. Жақсы болса, адам өзі түнде ұйықтап тұрғанда таңертең тірі тұрғаныңа, аман есен болғаныңа қуану керек. Ол қалғандар мәселенің бәрі шешіледі, табылады, қиындықтың бәрі. Мысалы таңертең көңілді шықсаң, адамдардың бәрін көңілді болып тұрады. Мысалы таңертең көңілді шықсаң, абсурд кешігіп қалуы мүмкін. Абсурд десе біреу аяғыңды басып қалуы мүмкін. Содан жұмыстан ашуланып келесің. Жұмысқа ашуланып келгеннен кейін тағы біреуің көңілдетіп қаласың, басың ренжісіп қаласың. Сондықтан адам таңертең ұйқыдан тұрғанда тірі оянғанына соған қуану керек. Алла тағаланың саған сондай ғұмыр бергеніне. Екінші мынау Алла тағала адам қылып жаратқанына бізді. Сол бізге тіл бергеніне, ой сана бергеніне адам соған тәубе ету керек. Ал енді қалған мәселенің бәрі өмірі табылады. Кім қиындық көріп өскен жоқ дейсіз. Бізде осы Алматы қаласында пәтерден пәтер көшіп жүріп өмір сүрдік. Түбі тәуі бала шағамыз өсіп жатыр. Сонда қазақ халқына жаңағы жақсы күндерден үміттенуді тілеймін. Ол деген көміс бол айтқаннан неғыла бер жұрттың айтқанынан мақұл дей бер деген сөз емес. Әр таң атқанда Алладан тек қана осы елімнің ынтымағында қазақ елінің болашағына жақсы күндерде аман болғандығына тілейміз. Барлық қазақстандықты қазақ елін осы әрбір сәтті күнде жақсы оянып көңіл болуына тілектеспін.